Так, достар, сәлеметсіздер ма? Айбетпекте қорқып жүрсем, интернет телеграмда мынандай не пайда болды? Ақша табам, ақша табуға көмектес. А, жоқ, бірінші хакерский не болды? Программа, хакерский канал болды. Ой, үйретем, анау, мынау, қырт-шырт. В общем, бүйтіп келдім, иә, бірдемелер түсіндірді. В общем, өтірік бірдемелер басталды, иә. Типа дым қатысы жоқ, в общем подогревать етті, подогревать етті деген типа, в общем нетті қалай сөйтіп подогревать еткенде не ғой, в общем я қызықтырды, өтірік бір не заработок таптым дейді ғой, ба мен соған қызығып шымбекке не екен ол деп, в общем 18 000 адамдар беріп жатыр деді. Енді мен соншалық бір лох деп ойлап қалмаңыздар, енді лох деген бағанағыдай алданып қалатын адамды. Сөйтіп міне бәрі оған ақша аударып жатырды, типа бір тест ретінде бір бес үш төрт адам аламын деді. Олар тексеріп көрді, ақша аударып бастады. Солар бағана осының схемасын айтқан, мен не схема екен сонша деп. Ақырында бұл тегін бөлсем деді, бұл не болып шықты? Иә, казино болып шықты, адамдар беріп жатыр прибыльді. Арсений деді, мынан бері поискіні іздеп қарасаңыз табылмайды жаңағыдан, өтірік адам болып шықты. Так кәдімгі адам жақсы алдады, видеомен де солай кәдімгі өте кәдімгі сенетін неге дейін апарды. Сөйтіп иә мен бөлсем деді, бұл деген өзінің казиносы болып шықты, өзінің емес жалпы партнерский ссылкасы, казиномен партнер неде келісімде. Сөйтіп счет пополняем минимум 450 рубль, енді біздікі бойынша бір 2500. Сосын өзінің бір схемасы бар, мен айтып өткен ставка үш лени жеті крутим два раза. Сөйтіп иә мен көрейін дедім де, ішіне бір 9 000 теңге салдым. 9 000 теңге салғаннан кейін осы схема бойынша жасадым, дәл осы дым шыққан жоқ қой, дым дым подогревать етті деді, кішкене ұтылды деді, ұтылдым. Одан кейін дәл осылай жасадым, дым сол 9 000 жарым, өтірік айтпай ақ қояйын, 9 000 теңге салдым, сол 9 000 теңге қалай кетті солай бәрін ұтылып қалдым ғой. То есть өтірік болып шықты. Енді әрине осының иесіне ашуланып жынданып бүйтіп айтып қояды ғой, тағы да ойна, сен дұрыс жасаған жоқсың дейді, өтірік айтпаймын, дәл осылай жасадым дедім, бір емес бірнеше рет жасадым дедім. Әлі де қоймайды, осыдан кейін осыдан схема бойынша мен өтірік жазып жүретін, әлі де пост шығарып жатыр міне. Мынадан бері фотошоппен бро реально работа, так смогу сейчас деген вы по 15 лет норм брат, ты лучше вывожу дейді. Өтірік фотошоппен, фотошоптың әдейі хабары бар әрине. Бұндайларда құпия нашайын арбитражник дейді бұлар, ана казиномен сотрудничество етеді, бана вулкан ана банағыда бірдеме казинолармен вулкандармен. Сөйтіп олар банағыда вулканның 40% 60% заработокты ана пополнение жасаған үшін осының иесіне береді, осыны тартқан адам, ал қалғанын өздерікі сол вулканның иелері алатыны. Кикет етемін деп қояды, еще кикет деген типа андай шығарып жіберемін дейді. Сосын айтпақшы мына скам деп тұрады, болды мошеннический. Не телеграм сондай жаңа заң шығарған, көбісі жалпы жасай берсе мен пожаловаться деп көп рет бастым, пожаловаться деп сосын спам дедім, другой дедім, кәдімгі толығырақ жаздым, скам деген не болды. Оған дейін де скам деген болды, мен білмеппін ол скам деген не деп. Содан кейін жоқ, мен ол 9 000 теңге кетті деп жылап жатқан жоқпын. 9 000 теңге менде қазір жоғалтып алып та жатырмын, ондай ақшаларды мән бермеймін оған. Бірақ в общем подтверждайте почту, мен алдап кеткен де бар дейді. В общем пишите, решим вопрос, если что-то не получать пишите. Өтірік адам жаман алдайды дейді, да покикіл больше. Өтірік адамдардың өзі шығып жатыр, не 4090 болды, 4071 қалды. Кәдімгі адамды кәдімгі жаман сендіреді екен. Зачем былай да ақша табуға болады маған да, мына казино вулкандармен сотрудничество жасап, бірақ не керек мынандай адамды алдап? Ей суканы, қанша ақша тасу бет қар, біреудің қанында, біреудің жасында қаласы.
типа утро ахмак палат. Не понимаю, почему много людей так и не... Они дают просто бомбезни, не верят ни в этом самое главное. Ну, четко идите, тогда спрашивайте. Так что, ребят, по-моему, тут же все очевидно. Вот, потому что я решил, зачем заверить канат в утро. Кәдімгі адам жаман сендіреді тұру, кәдімгі өз митинг болғаннан басқалары нағыз тағы да мұндай схемалар шықты. Ойбай, міне мынаны қараңыздар, редирект неге тіке мына өз сол точка онлайнға кірмейді? Қараңыздар, жоғары жағы мән беріңіздер, мына жаққа мына айгеймізге редирект жасады, пиксель үшінші сайтқа редирект жасады, төртінші сайтқа. Мынаққа мән беріп отырыңыздаршы, қайтып кіремін. Неге бұл мына сайтқа кірмейді иә тікелей? Неге нүкте онлайн оны клубқа кірмейді мына қараңыз? Партнерка бір ана бір екі үш төрт сайтқа редирект жасады. Редирект деген мына сайттан ана сайтқа мына сайттан ана сайтқа аудара берді аудара берді. Сол ғой. Қазір төрттен қазір қайда ауыстырады? Төрт емес пе? Бесплатно ананы санасаң. Бесінші сайтқа аударады қазір. Күтейік. Бесінші сайтқа аударды. Міне сенбесеңіздер мен 7000 9000 деген бабамен жасадым 27-сінде. Одан кейін мыналар еще ақша бермейді Вулкан деген. Күтті 72 сағатқа дейін. 2000 теңгемді берген жоқ, 700 теңгемді берген жоқ. Вулканның өз өтірік қой достарымнан бір. Сізге мынау дейтін. О, бұл онлайн, бұл деген ресми вулкан емес қой. Екіншіден, бұл деген поддельный сайттар қой. Үшіншіден, бұл заңсыз Қазақстанда. Төртіншіден, бұл харам. Бесіншіден, иә, мен кешіріп қояйын, харам болып тұрып ойнағанына. Бесіншіден, мынан бері өтірік специальный программа. Мен дейді мынандай программист болсам, дәл создавать ете аламын. Сіз бақылап отырмын, істеп отырған. Бәрі өтірік қой, субханалла, достар, кешіріп қойыңыздар. Вообщем, осыны ойнамаңыздар. Алдын ала нетіп жатқаным ғой. Мынаны алдап отқаның қарашы. Өтірік, гарантирую 100% возврат дейді. Ал, ұят жоқ, бет жоқ. Мен айтамын да, сен тамақты қалай ішіп отырсың, сен өте ме тамағынан дедім. Тамақ. Қалай жақсы өте ме деп қоямын. Өтірік оқымағандай отыр. Әлі қоймейді алды. Не будьте крысами, делитесь деп қояды ана. Осындайлар көп достар, тек мынау емес. Бұл дәл осылай шабу, дәл осылай жазылғандар бар. Дәл осыған ұқсас сөздер жазылған бар. Сенбеңіздер, бауырлар, қазақтар алданбай. Сіздер білем көп жатқан сенбейсіздер, бірақ мынандай жатқан өтірік мынау. Ұқсас осыған әдемі шаблонмен жасалған. Әдемі жасалғандар көп. Дәл осылай жазылмаса да осыған ұқсас сөздер жазылады. Мен схема білем, ойбай десе болды. Черный список. Мен ресми вулканды білем қалай тұрады. Мен бак таптым дегендер. Бірдеме вулкан. Вулкан деген сөз, казино деген сөз болса, все. Ана вулканға бөлейін деп жатқан ақшаңызды жетім жесірлерге, жағдай жоқтарға беріңіздер. Күшті оқып қаласыздар. Жақсы бауырлар. Кешіріп қойыңыздар.